Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Сәрсенбі күні арнайы операция барысында ұсталған мұнай ұрлаумен айналысқан ұйымдасқан қылмыстық топтың алғашқы мүшелеріне қатысты бүгін бұлтартпау шарасы тағайындалды. Сот санкциясымен заңсыз мұнай тасымалдаған 47 жастағы Бауыржан Батыров пен 41 жастағы Нұрлан Қаскенов 2 айға тұтқындалды. Толығырақ Жанарда Атқызы. Елді дүрліктірген күдіктілердің аты жөндері анықтала бастады. Бүгін нөмірі 2-ші қалалық сотқа бұлтартпау шарасын қолдану туралы шағым түсті. Бұған дейін мұнай сатып алып тасымалдаған күдікті Бауыржан Батыров Байғанин ауданында туған. Әйелі 3 баласы бар. Бұрын сотталмаған, қазір пәтер жалдап қалада тұрады. Күдіктінің тұрақты мекен жайы жоқ. Құлағының мүкісі бар. Сіздің тұратын жеріңіз қандай? Ау. Тұратын жеріңіз? Сегіне аз, үйлі бір, 23. 23-ші пәтер. Жұмыс істейсіз ба? Пока жоқ. Тағы бір күдікті Қаскенов Нұрлан. 41 жаста бұрын соңды сотталмаған Темір ауданы Шұбарқұдық ауылының тумасы, әйелімен кәмелеттік жасқа толмаған 5 баласы бар. Қаскенов отбасының жалғыз асыраушысы. Іс материалы бойынша Қаскенов пен Батыров осы жылдың 29-30 қараша күндері басқа да анықталмаған тұлғалардың көмегімен 40 текше метр мұнайды бір текше метрін 35 мың теңгеден КамАЗ және МАЗ маркалы автокөліктермен тасымалдап, Мирал есімді тұлғаға сатқан, аса ірі мөлшердегі тауардың шығару заңдылығын растайтын құжаты болмаған. Осылайша Қаскенов пен Батыров өз әрекетімен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 262 бабының 2-ші бөлігінде қарастырылған құқық бұзу жасаған үшін, яғни ұйымдасқан топқа немесе қылмыстыққа ұйымға қатысқан үшін, сонымен бірге Қаскенов және Батыров өзінің әрекеттері мен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 197 бабының 4-ші бөлігі 1-ші және 2-ші тармақтарында көзделген құқық бұзу жасаған үшін, яғни қылмыстық топ болып аса ірі мөлшерде мұнайдың және мұнай өнімдерін шығарылу заңдылығын растайтын құжаттарсыз оларды тасымалдау, емдеу, өткізу және сақтағаны үшін айыпталып отыр. Қаскенов пен Батыровқа Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің ұйымдасқан топ қылмыстық ұйым құру және оларға басшылық ету, сол сияқты оларға қатысу, мұнайдың және мұнай өнімдерінің шығарылу заңдылығын растайтын құжаттарсыз оларды тасымалдау, иемдену, өткізу, сақтау, сондай-ақ мұнайды қайта өңдеу баптары бойынша айып тағылды. Бүгін олар сот залынан 2 айға тұтқынға алынды. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Үш ай бойы өткен қару жедел алдын алу шарасы кезінде азаматтық қару иелері түгел тексерілді. Өз қауіпсіздігі үшін үйлерінде қару сақтап отырған 8 мыңнан астам азаматтың кейбірі сақтау талаптарын орындамаған. Мәселен, олардың 200-ден астамы сақтау талаптарын 74-ті тіркеу және қайта тіркеу ережесін бұзған. Ал 30-ы тегіс ұңғымалы қаруды заңсыз сақтаған. Заңсыз айналымнан 26 қару тәркіленді. Ішкі істер департаментінің қару сақтау басқармасына бөліміне 469 қару айналымы субъектілерінен қаруды сақтау талаптарын бұзған үшін уақытша тәркіленіп қазір сақталуда. Үш ай ішінде барлығы 331 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып, иелеріне айыппұл салынды. Сонымен қатар өңірде тіркеуде жоқ қару жарақты сатып алу акциясы өтті. Жыл ішінде 198 қаруды облыстық ішкі істер департаментінің аймақтың бөлімшелері сатып алды. Тұрғындар 600-ден астам оқ дәрі мен 34 келі жарылғыш затты өз еріктерімен полицияға берген. Оларға 9 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Ал келер жылы мемлекеттік бюджеттен қару сатып алуға 6 миллион теңге берілмек. 90-шылар марапатталды. Қала әкімі Ілияс Испанов бүгін 1986 жылы ел үшін үн қатып, қазақ халқының болашағы үшін жан айқайын жеткізген 10 адамға 90-ның 30 жылдығы естелік медалін табыс етті. 90-шылар бұған дейін дәл мұндай марапатқа ие болған емес. Сондықтан болар, әкімдікке жиналған 90-шылар өздеріне құрмет көрсеткендерге шын көңілден ризашылығын білдірді.
Бұған дейін көлеңкеде қалып, туған туысына ғана желтоқсан оқиғасы туралы айтып келген азаматтар бүгін әкімдікке арнайы шақырылды. Іріктелгені 10 адам. Әрқайсының тағдыры әрқилы. Кебірі сол жылдары 3 айға түрмеге қамалса, кебірі 2 жыл 8 айына бақтыда өткізген. Сол жылдарды еске алған қала әкімі Ілияс Испанов еліміздің тәуелсіздігі үшін жанын қиюға дайын болған жастарға бүгінгі аға ұрпаққа алғысын жеткізді. 1986 жылы осы елімізде басқа мынау СССР мемлекеттерінің ішіндегілердің арасындағылардың бірінші болып бас көтеріп, біз қазақ елі, бізде Қазақстанда қазақтар басшылық ету керек, немесе бұрынғы тоталитарлық заманның көптеген әділсіздіктеріне қарсы бас көтеріп, сіздер сол азаматтардың арасында болғандарыңызға ешкімнің күмәні жоқ. Ол біздің тәуелсіздіктің жалауын желбіретуге, бастауға, сөзді бастауға бір серпін болды деп айтуға болады. Барлығы 10 адам желтоқсанның 30 жылдығы медаліне ие болды. Олардың арасында ұстаздар мен жеке кәсіпкер, күзетшілер де бар. Алпанов Асылбек, 4-ші басқарушы компаниясының өкілі. Желтоқсаншы қыздардың бірі Гүлсім Амантаева. Ол 1986 жылы Қазақ педагогикалық институтында білім алған. Қазақ елін өзге ұлт өкілі басқарады дегенді естіген олар жатақханада бірігіп үндеуге үн қосты. Еш ойланбастан алаңға шықты. Менің Қазақстаным, елім ай әндерін орындағандарын айтты. Жұман Молдағалиевтің «Мен қазақпын» өлеңі де жастарға рух берген. Біз тұратын жатақханаға заветтің студенттер келіп, қыздар, біз жалпы намыстан жаралған қалғы емес біз бе, алаңға барайық деп, сол дүрмекпенен, сол дүрмектің ішіндегі бір жас болып, менде режим атындағы алаңға, яғни қазіргі республикалық алаңға келдім. Енді жалпы мен алаңға келген кезде, мен ерекше есімде қалғаны мынау елім-ай әні, одан кейін Шәмші Қалдаяқовтың Қазақстаным әні. Гүлсім Омар қызы бүгінде нөмірі 32-ші мектеп гимназиясында мұғалім болып еңбек етеді. Сол жылдарды еске алған желтоқсаншы қоғамдық көліктер мен дүкен ішінде, көшеде өзге ұлт өкілдерінен теперіш көргенін жасырмады. Ал Аманғали Тағаниязов қазақты Колбин емес Қонаев басқарады деген сөз үшін жазаланып, 3 ай түрмеге қамалған. 1986 жылы жаңағы Алматыда көтеріліс болғанда 17-ші декабрьде түнгі сағат 3:30-да ұстап алып кетті. 3 ай қамалып жаттым. Қазақ жігітін үшін бәрімізді қамады нацистер. Сіздерде родина жоқ дейді. Путин КГБ-нің бастығы болды. Родина жоқ. Сіздерде қазақ нетуіңіз керек дейді. Көшеге шығарып кетіңдер Моңғолия, Қытайға дейді. Мен бұны түсінген жоқпын. Сенің қазір сол кезде айтады, кім басқарады Алматыны деді. Мен Қонаевпен хрен саған деді. Қолмен басқарады деді. Қарабауыз, Қасқалдақ өлең сол үшін шығарды ғой соны. Басқосуда желтоқсаншылар тәуелсіздігіміздің бастауы болған оқиғаны еске ала отырып, сол кездегі жастардың жанкешті тірлігін баяндап берді. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін Табыс коммуналдық базарында зейнеткерлерге арналған қайырымдылық акциясы өтті. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орайластырылған шарада зейнетақысы 26 мың теңгеге жетпейтін ақтөбеліктерге азық-түліктер жиынтығы тегін үлестірілді. Өткен жылдан бері облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың бастамасымен ұйымдастырылып келе жатқан игі іс бүгінде жалғасын тапты. Табыс коммуналдық базарында өткен қайырымдылық акциясына жеке серіктестіктер қолдау білдірді. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығының құрметіне орай Ақтөбе қаласында бірқатар қайырымдылық акциялары ұйымдастырылып, жүзеге асырылып отыр. Осы акциялардың біреуі зейнетақы көлемі минималды зейнетақыдан төмен алатын зейнеткерлерді әлеуметтік қолдау. Минималды зейнетақы көлемі бүгінгі таңда 25824 теңгені құрап отыр. 2015 жылғы желтоқсан айында басталған акцияда бір жыл көлемінде 2016 жылғы желтоқсан айының біріне дейін 9183
азаматқа таратылды. Өткен жылдың 90-нан бастағанда азық түлік жиынтықтарын осы жылдың қаңтарына дейін 2177 адам, наурыз бен сәуірде 2176 адам, мамыр және маусым айларында 2321 және тамыз бен қыркүйекте 2507 адам алды. Осы жылдың 1-ші желтоқсанына зейнетақы төлеу орталығы 3333 зейнеткердің тізімін берген. Сол тізімге сәйкес бүгін 433 ақтөбелік өздеріне тиесілі азық түлік жиынтықтарын тегін алып кетті. Ал біріншіден айналайындар, мынау халқымыздың мынау келатқан 25 жылдық мерейтойы құтты болсын. Біз енді жас пенсионерміз, мынау неге осындай көмек жасап тұрады біздерге, көп көп рахмет. Өзім де кемпірім де жаңағы аз пенсия аламыз. Мына келе жатқан тәуелсіздігіміз құтты болсын баршаңызға. Мына әлеуметтік немізге беріп жатқан мына спонсорларға рахмет. Алып жатырмыз уақытыменен, минимальный пенсияға шықтым 5 баламен. Рахмет, бақытты болсын балдар. Еліміз тыныш, басымыз аман болсын. Үш квартал сайын алып жатырмыз. Спонсорларға рахмет, әкімшіліктің атынан ұйымдастырған нелеріне. Үш квартал сайын алып жатырмыз біз. Әкіматымызға да рахмет, енді сол кісінің арқасы шығар. Сол кісі келгелі айту, жол түзеліп жатыр деген сияқты, жастарға үй беріліп жатыр деген сияқты, көптеген жаңалықтар телевизордан естіп көріп отырмыз ғой. Ауылдық жерлерге газ жүргізіп жатыр. Бердібек Сапарбаевқа мында бір рахмет. Азық түлік жиынтығының ішінде бір келеден күріш, макарон, қант, күнбағыс майы, шай және сүт бар. Мейірлан Алтынбек, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Бүгін халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күні. Осыған орай мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаментінде форум өтті. Жиында облыс бойынша атқарылған жұмыстар қорытындыланып, сыбайлас жемқорлықпен күреске үлес қосып жүрген азаматтардың еңбегі ескерілді. 13 адамға жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруға қосқан үлесі үшін алғыс хат табысталды. Жыл басынан бері департаменттің ұйымдастыруымен 3500-ға жуық іс-шара өткізілді. Сонымен қатар бізде биылдан бастап адалдық кезет сайты ашылды. Сол сайт арқылы азаматтар, сонымен қатар ұйымдар осы сайтқа тіркелу арқылы өздерінің осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы көзқарастарын білдіреді. Бүгінгі таңда 300-ге жуық мекеме және 13000-ға жуық азаматтар осы сайтқа тіркеліп өздерінің осы жұмыстарға атсалысатындықтарын білдірді. Сондай облыстағы 368 орта мектепте адал ұрпақ клубы құрылды. Оған 5-ші және 11-ші класс аралығындағы 30 мың оқушы мүше, еріктілер жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруға бағытталған шараларға қатысқан. Хабарымыз одан әрі жалғастырамыз. Облыста ВИЧ инфекциясы анықталған азаматтардың 82% ауруды жыныстық жолмен жұқтырған. Әсіресе жастар арасында кездейсоқ жандармен немесе бірнеше адаммен төсектес болып инфекция жұқтырғандар көп. Облыстық ЖТС орталығының мамандары бүгін аймақта бір ай бойы жүргізілген індетке қарсы күрес кампаниясын қорытындылады. 1-ші желтоқсанға дейінгі дерек бойынша облыста 1989 жылдан бері ВИЧ инфекциясын жұқтырған 376 адам тіркелген. Оның 292-сі ел азаматы, 59-ы шетелдік. Тек осы жылдың өзінде 32 адам жаңадан есепке алынды. Инфекция анықталғандардың 42% тұрақты жұмысы бар 20-29 жас аралығындағы жастар. Эпидемиологиялық тергеу барысындағы анықталатын жағдайларға қарайтын болсақ, жастарымыздың арасында айтуы жұқпасына біле тұра, одан сақтану жолдарын біле тұра, өздеріне бұл жұқпа өздерін жұғады деп ойламаймыз деп ойлайтын еді. Көбісі ойлайды, бұл жұқпа бар, бірақ біздің қасымызда емес деп. Өкінішке орай соның салдарынан шығар, жастар біле тұра, сақтану жолдарын біле тұра, сақтанбайды. Жастардың арасында тіркеліп жатыр, көп жағдайлар бар, тіптен бір емес бірнеше серіктестіктерге түседі. Көбінесе тіркелетін мына интернет ресурс арқылы танысу. 7-8 жыл бұрын ВИЧ инфекциясы ине арқылы есірткі тұтынатын нашақорлар арасында көп болған, дейді орталық маманы Айжан Жайлаубаева. Жүйелі түсіндіру жұмыстарының арқасында аурудың инедегі қан арқылы жұғу көрсеткіші әлдеқайда төмендеді. Енді мамандар инфекцияны жыныстық қатынас арқылы жұқтыратындармен күресті қолға алды. Дүниежүзілік жидске қарсы күрес кампаниясы аясында дәрігерлер бір ай бойы мектептер, колледждер, университеттерде жастармен кездесіп, адамның иммун тапшылығы вирусынан қорғанудың әдістерін түсіндірді. Айтып жоқпасын толық емі жоқ, бұдан сақтану тек қана әрбір адамның өзінің білімі, сол білімді уақытылы қолдануы. Тек сол кезде ғана адамдар, соның ішінде жастар, өзін айтып жоқпасын сақтай алады. Соны ескере кеткен жөн. Гүлвира Сейтенова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.
Сақтаған Бәйішев атындағы Ақтөбе университетінің қабырғасында мектеп оқушылары арасында шахматтан турнир өтті. Кеше басталған жарысқа облыс бойынша барлығы 26 командаға біріккен 78 оқушы қатысты. Оның 14-ті ер балалар, 12-сі қыз балалар құрама командасы. Кешегі топтық ойындар барысында облысымыздың ер балалар арасында 14 команда, қыздар арасында 12 команда қатысты. Соның ішінде әр топтан бірінші орын алған командалар ақтық ойынға, яғни финалға шықты. Финалға шыққан командалар Ақтөбе, қыздар арасында Ақтөбе, Шалқар және Мартук аудандары шықты. Ер балдар арасында Ақтөбе, Мартук ауданы, Назарбаев зияткерлік мектебі және Ырғыз аудандары ақтық ойынға шықты. Шахмат турнирі егемендіктің 25 жылдығына орайластырылған 17-ші облыстық спартакиада аясында өтіп жатыр. Ұйымдастырушылар облыстық білім басқармасы мен Ақтөбе дарын өңірлік ғылыми тәжірибелік қосымша білім беру орталығы жеңімпаздардан республикалық жарыстарға қатысатын облыс құрамасы жасақталады. Өткен күннің басы жаңалықтар осындай, алдағы демалыс күндеріңіз жемісті өтсін.